Сәтсіздік өмір сабағы. Тығырыққа тірелсең, бәрінен де күдер үзіп, тыңылуге болмас. Ер жігіт бір терінің ішінде неше арып, неше толат дейді. Өткен іске өкініп, өмірді бірыңғай тыңылумен өткізсең, алдың тұман, артың жар болып, елестері анық. Өмір тек жамандық пен, немесе кедір бұдыры жоқ, жарқыраған даңғыл жолмен де шектелмейді. Бірде табыс, бірде шығын. Осынау арпалысқан күресте сені қараңғыдан жарыққа сүйреп шығатын жалғыз жол – сенім мен үміт. Сенім шырағын өшіріп алудан сақ болғанымыз жөн. Әй, сен бүгін ерте тұрып алыпсың ғой. Ұйқым келмеді. Кеңгі кезе ұйқыңда болмай жүр. Уайымдай берме, бір жөні болар енді. Білмеймін, басым қатып кетті. Үйде отырғаным үш ай болды, еш амалым қалмады. Алмат қайда? Ол мамандығы бойынша жұмысқа тұрып кеткен. Архитектураға ма? Иә. Кел, чай ішейік. Андағы терезден жаба салшы. Азық түрікте жоқ. Дидар бизнесте тақырға отырғаннан бері ауыр күйзеліске ұшыраған. Бәрінен көңілі қалған ол үйден шықпай, ешкіммен тілдеспей жатқанына 3-4 айдың жүзі болды. Мақпал қанша рет жұмысқа шықпақ болғанда Дидар оны шығармады. Бойын намыс билеп, осыншама жоқшылыққа ұрынғанына өзін жазғырғаннан басқа қолынан ештеңе келмеді. Дидар, мен Әлиямен сөйлестім. Ертең жұмысқа шығамын. Бұлай болмайды. Үйдің коммуналдық ақысын да төлеген жоқпыз. Ертең олар келеді де, айыппұл салса не болады? Шетелге барғанда сатып алған, мен қымбат сағаттарым сатармыз. Туф, не болып кетті өзі. Жарайды, сен уайымдай берме. Мен қазір бір жерге барып білейін. Асқа іше бересің. Жалынып, жоқшылық көрмей өскен Дидар үшін бизнесінің күйреуі оңай болған жоқ. Бұрын шалқып тасып жүрген кезінде жанынан табылатын қалың достан қазір біреуі де жоқ. Осыларды ойлаған сайын он жұрғасы түсіп, енді кездескен жұмыс болса істеуге дайын екенін түсінді. Бірақ жұмыс табудың өзі мұң. Өмір сынағы оны қанша уақытқа дейін қинайтынын білмей жаны күйзелді. Жаным, менде газеттер әкеп қойғам. Сен кеше берген телефон нөмірлеріңе хабарластым. Соңғысы 69 деме, адам алып қойды. Қалғандары
тұтқаларын көтермейді да. Жарайды, бір ұйырғаны болар. Мына жерге жазыпты. Түйіндемеңізді электрондық поштамызға жолдаңыз. Ноутбукты берсеш. Саламатсыз ба? Хабарлама бойынша телефон шалып тұрмын. Түйіндемемді жібердім. А, сіздер адам алып қойдыңыздар ма? Жарай, сау болыңыздар. Осы жұрт не үшін хабарлама береді? Бұларды бақылап қарап отыратын ешкім жоқ па? Хабарлассаң болды, адам алып қойдық дейді. Ашылан ба сен, жаным. Сен Алматпен хабарласып көрдің ба? Енді хабарласам. Басқа өмітім жоқ. Міндетті түрде Алматпен хабарлас. Жақсысы болар әйтеуір. Осының бәріне сенің көмегімен жеттім ғой. Жолдама? Жолдама дайын. Ертең ұшамыз. Кіріңіз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Мына қорап сізге келді. Мына жігіт қолай жаңыз. Сау болыңыз. Сауыңыз. Сыйлық жібергенсің бе? Рахмет, жан. Я, рахмет. Жақын арада кездесеміз ғой. Қалайсың? Қалың қалай. Көп құқалдың ба? Айып етпеш, жұмыс бастан асады. Не болды? Қабағыңды аш. Әлі уайыммен жүрсің ба? Ер жігіттің басына не келіп, не кетпейді? Қайтем енді осы. Өткен істі ойласам, ішім одай ашиын. Болды, өткен өтті. Тек болашақты ойлау керек енді. Түстен өтін уақыт болып қалды. Жүр, асханаға барып, шай ішіп отырған білесейік. Жақсы. Қалың қалай? Жақсы. Үйде ешкім жоқ па? Дидар қайда кеткен? Дидар таңертең шығып кеткен. Бір жерге барып келейін деп. Қалайсың? Денсаулығың қалай? Жақсы. Не істеп отырсың? Алдын алақ нәрсені саған алған ғой. Неге? Неге сонша әуре болдың? Сонша әуре болдым деген нес? Одан да шай ғой, шай ішейік. Қара мақпал. Мақпалдың құрбысы Әлия үнемі келіп, Мақпалдың көңілін аулайды. Шын жанашыр жақын құрбысының бұнысына разы болса да, Мақпал кейде намыстанады. Бірақ оны білдіруге де қауқары жоқ. Әлияның адал ниетін түсініп, кейде оған жан сырын айтып, жылап талады. Мақпал, жыламаш енді.
Өмір болған соң, бірде бар, бірде жоқ. Одан да сен дайын бол. Мен директорға айтып қойдым. Жұмысқа шық. Құрбым-ау, сенің қасында болғаның қандай жақсы. Білесің бе? Дидар әптен қиналды. Соған қарап менің жаным ашиды. Түсінем ғой, құрбым. Бәрі де жақсы болады. Қара да тұр. Сендер де мен қиналған кезде Дидар екеуін көмектеріңді аямадыңдар. Ең бастысы достығымыз, сыйластығымыз берік болса, біз бәрін де жеңіп шығамыз. Дұрыс айтасың. Одан да сен қам жеме. Шай дайында, шай шек. Бар ма? Жеміс жидектерін салайын. Қалайсың, жұмыс жақсы ма? Жақсы. Солай. Енді өткенді ойлап сары уайымға салына бермей, жұмыс істе. Бұрын жұмыс жоқ дегендерге күле қарайтынмын. Шынымен қолыңда түк жоқ болса, қиын екен ғой. Қолымда түк жоқ дегеніңіз, қызыл дипломың бар. Мемлекеттік жұмыс істе. Айлық аздау демесең, бір қалыпқа түсіп алсаң, өсесің. Есесіне тыныш. Айлығыңды алып, жұмысыңды істеп жүре бересің. Маған бір жұмыс дайындап отыр дейсің ба? Кер тарта бермеш. Көп кешіктірмей одан да маған түйіндемеңді әкеп таста, мен бастыққа кіріп айтамын. Қолыңнан келеді, жақсы мамансың. Жарайды. Саласында табысқа жеткен адамдардың бәрі қажырлы еңбек пен адал іс арқылы ғана шыңды бағындырған. Ал өзгенің еңбегін жеп, алаяқтық пен байлыққа кенелу жақсылықтың нышаны емес. Қоғамда сан түрлі адамдар бар. Бірі ізгі, бірі алдамшы. Пенде болған соң қым-қиғаш жол басады емес пе? Біреулер білімін жақсылыққа, ізгілікке жұмсайды. Біреулер бас пайдасына харам жолға жұмсайды. Ұлы данышпан Әбу Насыр әл-Фараби адамға ең әуелі білім емес, тәрбие керек, тәрбиесіз берілген білім адамзаттың хас жауы деп айтып кеткен екен. Шын мәнінде біреуге қастық қылып, бас пайдасын ойлау тәрбиесіздің ісі екені даусыз. Жаным, келдің бе? Я, келдім. Тамақ дайын, ыстайым ба? Жоқ, рахмет, ішпейім. Налар не істейсің? Бағын әлия келген. Мен
мектепке барып, директормен сөйлесіп, жұмысқа шығам деп шештім. Мақпал, өзің білесің. Мен саған жұмыс істеткім келмейтін. Бармай қоярсың? Қойшы, Дидар. Көр отсо күніміз не болып баратқан? Өзім табам ақшаны. Өзім дей бермеш? Болды. Не өзің жұмыс істемейсің, не маған жұмыс істетпейсің. Доғар болды. Жыныма тие берме. Енді менің айтқаным рас қой. Жаным, кешірші енді. Кешірші, мен де артық кеттім. Бізде бәрі жақсы болады, көрде тұр. Бәрі артта қалады. Кешірші енді. Жаным. Жаным, қайырлы таң. Қайырлы таң. Сағат неше болды? 8 оқ қалды. Сен неге мен оятпағасың? Неге қалып бұл? Бүгін мен үшін маңызды күн. Сен маған ештеңке деген жоқсың. Жарайды, бет қолым жуда таңғасыңды дайын тұр. Киімдерім дайын де берші. Саған бір тосын сый жасайын деп кеше айтпаған едім. Мен бүгін бір жұмысқа жалауға барам. Бүгін сәтті күн болады деп үміттенем. Бәрі сенің айтқандай болсын. Кіріңіз. Ғамжан Сабыржанұлы, келіңіз. Мен кеше айтқан досым жетіп келіп едім. Кабинетінде отыр. Түйіндемесі жаман емес. Тәжірибесі қандай екен? Ол жігітпен жақсы білем. Бұрын өзінің жеке компаниясы болды. Дизайн интерьермен жабдық жасаумен айналысқан. Мен оның қол астында қызмет еткен. Демек, өндіріс шаруашылығынан хабар бар деген сөз. Жарайды, сөйлесейік. Жарайды. Рахмет, Ғамжан Сабыржанұлы. Жақсы. Башы дост. Жарайды, жақсы, рахмет. Ертең барам. Не болды? Мен жұмыс тапқан сияқтым. Қой? Алматының ұсынған жұмысы ма? Е, Алматы қой, ертең келсін депті. Ой, жаным ау. Екеумізде жұмысқа тұрсақ, тіптен жақсы. Көтерші даусын. Гүлім ғой. Ірі көлік апатынан Гүлім Жаңбырбаева есімді азаматша мерт болған. Тауба, Жаңбырбаева. Біреуге ор қазып, шалқып өмір сүрем деген адамың өз орға түсті. Бешара. Дұрыс айтасың. Бұл бала. Иә, қазір адамдар өзгеріп кетті. Әйтеуір алдамшы көп. Тәптәуір бизнесің болған екен, бір хатшының кесімінен құрдымға кетіпсің. Жарайды, ер адамның басында ондай-ондай болып тұрады. Иә, өзімнен де кетті. Енді өткен іске өкінгеннен пайда жоқ. Ендігі мақсатым жақсы жұмыс істеп, мамандығымды жетілдірсем деймін. Жақсы, жұмыста ең алдымен адалдық керек. Одан кейін барынтамен кірісу керек. Ал сәттілік, Алмат Дидарды қазір бөліміне ертіп апар. Бізге сенім білдіргеніңізге рахмет, Ғалымжан Сабыржанұлы. Рахмет. Жақсы, сау болыңыз. Ал жаным. Құтқа
құттықтай берсең болады. Рас па? Рас мен айтам. Құттықтаймын. Мен білем, сенің қолынан бәрі келеді. Мені де құттықтасаң болады. О, құтты болсын. Енді бұйырса, ертеңнен бастап, екеумізді жұмыста боламыз? Иә, жұмыста боламыз жаным. Қалай бүгінгі бірінші жұмыс күнің қалай болды? Керемет. Екеуі де өз мамандықтары бойынша қызметтік талапқа толық сай келіп жұмысқа қабылданды. Ертеңгі күніміз не болады деп үміт үзілген Дидардың алдынан бір даңғыл жол ашылғандай. Өз өзіне келіп ертеңнен басталатын жұмысына асықты. Мақпал да қуанып, жарының арман тілектерінің орындалғанына мәз. Екеуі көңілдері жарасып, көптен бері көңілсіз өткен күндерін бір сәтке ұмытқандай. Тамаша. Бәрі жақсы болып кетсе екен енді. Бұйырсын. Бүгін біраз жұмыс бітіріп тастадық. Қарбалас болып жүр. Кештің қалай батқанда байқамай қалдыңыз. Рас айтасың. Бірінші жұмыс күнім өзім ұнады. Мемлекеттік жұмыста істеу мен үшін арман болатын. Арманым орындалды. Бүгінгі жұмыс қиын болады деген ойдағыдай болды. Қой мен қайтайын. Мақпал күтіп қалған шығар? Күтіп қалған іс. Үйде емес пе? Бүгін оның да бірінші жұмыс күні. Бірге қайтамыз дегенбіз. Оһо. Жағым жаңалық қой. Бүгін жаңалық айтуға да уақыт болмапты ғой. Жақсы сау бол. Жарайды, іске сәт болсын. Көріскенше. Жаным, алғашқы жұмыс күнің қалай болды? Күшті. Де солай болды. Yeah. Ал енді Мақпал жаным. Апай жүріңіз. Өмірдің өзі бір қуаныш, бір қайғы. Кейде барды бағалаймыз, кейде жоққаны алаймыз. Осы бір өмір мысалы екеуін де ойландырғандай. Жұмыстарына жан қалауымен кіріскен олардың енді сары уайымға салынарға да уақыттар жоқ. Баяғы алып шыққан студенттік шақтарын еске алып, екеуі бүгін ерекше әсерлі көңіл күймен үйге оралды. Адал жолмен келмеген дәулеттен не пайда? Біреудің адал ақшасына қол сұққанның соңы бәрібір жамандықпен аяқталады. Құдай бар ғой. Қойшы болды. Өлімде пенде ғой. Бірақ оның мерт болғанын естігенінде оны аяп кетті. Жоқ, сен бизнесіңнің күлталқан шығарған айтамды. Жарайды, қойшы, басқа әңгіме айтайықшы. Бүгін Ғалымжан Сабыржанұлына өзім жаңа жобамды ұсындым. Ұнатқан сияқты. Білем, сен қолыңнан келеді тек алға. Қызықтың бәрін кешке айтып, бір күліп алатын болдық қой, ә? Жақсы болды. Бәрінен бұрын мен қуанып жүрмін. Айтпесе Дидардың еңсесі түсіп кетіп еді, ә? Иә. Осы күнге де тәуба. Құдайға шүкір. Бізде бәрі жақсы болады. Әй, сен бүгін ерте тұрып алыпсың ғой. Ұйқым келмеді. Кенгі кезе ұйқыңда болмай жүр. Уайымдай берме. Бір жөні болар енді. Андағы терезені жаба салшы. Азық түлікте жоқ. Енді
енді орталарында бір бала болса, өмірлерін тіптен өзгереді. Бала жайында біз ойламаппыз. Ойладық әрине, бірақ жағдайды жасап алайық деп жүрдік қой. Әрине, құрбым, ештен кеш жақсы. Бұйыртқаны болады. Дұрыс айтасың. Жақсы болады. Бәрі де жақсы болады. Ой, бұл! Жұмыстан кеш қаласын болдық. Мақпал, осылай епте тұрайық. Бір-екі күнде алғашқы айлығымызды түседі. Жаным ау, бізде бәрі жақсы болады. Біз бәрін жеңеміз, көрдет тұр. Сен дайынсың ба? Әрине дайын бұл. Жүр ән жылдан, жұмыстың кешігеніз. Аға, тіс. Қалайсың, жаным? Сәлем, қалай жағдай? Жақсы. Дастархан жайнатып жүрсің ғой. Түсінікті. Бүгін алғашқы айлығымызды алған күнімізді мотопен атап өтейік. Қалай қарайсың? Әрине, жақсы болады. Қиын күндері достарымыз қасымызда болғанына рахмет. Ол күндер де өтті. Сондай күндері қасымда болғаны үшін сүйіктім саған да рахмет. Жарайды, тамағымда дайын болып қалды. Шай ішейік. Қалай жұмыс? Жақсы ма? Жұмыс ойдағыдай бүгін бір жаңа жобаны бастыққа ұсындым. Тығырыққа әбден тіреліп, екеуі жұмысқа тұрған соң бүгін алғашқы айлықтарын алған. Ең бастысы өздерінің жан қалауымен істейтін жұмыстары бар. Өмірде адам кейде сүрінеді, кейде табысқа жетеді. Бәрінен бұрын айналаңдағы жандарға опасыздық танытпай, адал еңбекпен өз нәпақаңды табу. Дидар мен Мақпалдың алдында әлі талай асулар күтіп тұр. Мен ауыр аяттым. Рахмет сау. Шын айтасың ба? Рас айтамын. Бақыттым. Тағдырған алып, бәріне қолды бір сермеп кете салу ең оңай жол. Ал ағынға қарсы жүріп, біреудің мүсіркеуін күтпей, батыл қадамдар жасап, өз өміріңді көркейту үшін күресу жігерлі адамға ғана тән қасиет. Өмірде бір есік жабылса, екінші есіктің ашылатынын ұмытпайық.